Саламатсыздар ма, кәсіпкерлер? Мына сіздердің көздеріңізді тағы бір тәжірибемен бөлісейін деп едім, көздеріңізді жеткізейін деп едім. Мына жағым бегөміс жемеген жер, менің мынау бақшам. Бер жағым мына бегөміс жеген жер. Бегөмісті бердік осы құлпынайға. Келіп қараң, мына қараңыздаршы, қандай қалың саған. Міне. Бері кет. Мына бегөміс жеген жерлер мыналар. Міне барлықтарыңызға айтатыным, бегөміспен айналысыңыздар. Ешқандай химикаты жоқ, таза өнім, табиғи өнімді бала шағаларыңызға жегіздіресіздер, өздеріңіз табиғи өнім жейсіздер. Әрі денсаулыққа пайдалы. Және мынау гүлдерім бар. Гүлдерге де биыл бегөміс септім түбіне. Шылаушамен айналысыңыздар, ешқандай ұтылмайсыздар. Өздеріңіз таза өнім жейсіздер, ешқандай химикатсыз. Шылаушан бағыңыздар, одан ешқандай ұтылмайсыздар, қиындығы жоқ. Әрі огородыңызға пайдалы. Бисмилля, ассаламу алейкум. Біз сіздерге үнемі айтып жүрген осы калифорниялық, яғни Американың бір штаты, калифорниялық шылаушындардың, қызыл шылаушынның өндірген биогумусы осылай құлпынайға пайдалану арқылы, зор нәтижеге жеткен. Бұл калифорниялық қызыл шылаушындарды бағудағы негізгі мақсатымыз осы да біздің, яғни органикалық табиғи тыңайтқышты өндіру арқылы кез келген өсімдікке беріп, өнімділікті арттырып, бала шағаға, үйдегі отбасыға жалпы табиғи өнім тұтындыру. Қазір байқап қарасаңыздар, небір аурулардың бәрі жасарып кетті ше. Сбор, кішкентай балалардың еміне ақша жинауда, соның бәрі біздің адамзаттың ішкен жегенінің кесірінен болады ғой. Атам қазақ айтады ғой, ауру астан деп ше. Сол ішке түсетін кез келген жеміс жидегі бар, басқасы бар, дәрумендің бәрі осындай табиғи тыңайтқыш арқылы пісетін болса, оларда ешқандай ауру болмайды. Қайта наоборот, керісінше не болады, пайдасы көп болады. Түсінесіздер ме? Сол себепті осындай калифорниялық қызыл шылаушынды бағу арқылы үйден шыққан, асханадан шыққан қалдықтарды беру арқылы, төрт түліктің тезегін беру арқылы, яғни үнемі айтамыз, шикізаты тегін, өнімі құнды деп ше. Осы кәсіппен айналысуға баршаңызды шақырамыз. Бұл кәсіпті өзіңізге бір табыс көзі қылмасаңыз да, үйдегі өсімдіктерге, жеміс ағаштарына, жүзімдерге бір пайдалы тыңайтқыш өндіру үшін бақсаңыздар да болады. Кез келген көлемде сатамыз. Штучный да бар, коробкамен де, қаппен де, квадратпен де сатамыз. Қазақстанның кез келген өңіріне жеткіземіз. Төмендегі нөмірге хабарласыңыздар. Баршаңызға Алла разы болсын. Осылай алдағы уақытта осы биогумус беру арқылы өнімділігін арттырған отзывтармен, яғни кері байланыстармен сіздермен бөлісетін боламыз. Парақшамызға тіркеліңіздер, диқаншы бауырларымызға осы видеоларды жіберіңіздер. Осы кәсіпке жақын қатысы бар, осының қолынан келеді ау деген жалқау емес адамдарға таратсаңыздар болады. Баршаңызға Алла разы болсын. Рахмет.